Уақыт қымбат ысырап етпе тегінге. Қиынлықтан қипалақлап шегінбе. Гүркіреген еркін жасылық көгінде таулар аса шақмақ болып шағып өт. Ассалому алейкум Қарақалпақстан. Ассалому алейкум көрсетуіміздің қадірлі ықлас бентлері. Ассалому алейкум деп дидар несіп еткенде қолы сыласып, кеуіл тасып, ел жер емес бауыр жоқ. Бұл дүнияның гөзалығы, достық, ізет, құрметте. Хан бұл жүрек бұйрығына бас емес дейтін жоқ. Ассалому алейкум көрсетуіміздің әзіз теледамашагөйлері. Сіздер менен сәрсенбінің сәтті таңында ұшырасып тұрғандығымыздан біз де оғада қуаншылымыз. Бүгін сіздің уақытыңызды мазмұнды өткереміз деп біз сенім білдіреміз. Себебі біздің көрсетуімізден орын алған қызықлы рубрикалар, сюжетлер бұл сіздің уақытыңызды мазмұнды өткеруіңіздің бізге оғада көмектеседі. Ағарып атқан аппақтан бізді және сіздің пайызлы шаңырағыңызға жетелемекте. Шаңырағыңызға ауыз біршілік, ал өзіңізге болса сау саламатлық тілейміз. Міне осындай жақсы тілеклер менен игілікті сөздер менен біз ассалому алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің сәтті сәрсенбі таңын санын бастаймыз. Базарбай, білесіз, бүгінгі күнде мақам бұқаралар, ауыл бұқаралар жиынына ітібар бір оғада жоғары дәрежеде сол халқымыздың жақсы тұрмыс кешіруінде, халқымыздың абадан тұрмыс кешіруінде бір махалле, ауыл бұқаралар жиыны, мақам бұқаралар жиыны бір мемлекетімізбенен инсанлар арасында тығыз бір көпір уазибасын атқарып жатырды. Дұрысында да бүгінгі күнде қаратылып отырған ақындыққа ітібарлар ауылларымыздың еліде шырайланып, гүлденіп отырғанлығының куасы болмақтамыз. Өзі негізінде Қарақалпақ ауылдары, Қарақалпақ ел атлары оғыда сұлу, шырайлы көрінеді. Әсіресе алыс ауылларымызда міне осындай алыс ауылларымыздың құнарлы топырақларынан өніп шыққан, жетілісіп шыққан халқымыздың не-не тұлғалары, қаншадан қанша дарғалары, һәм шайырлары, жәмел іскерлері бар. Міне осындай ауыл бұқаралар жиынларының бірі Бозатау районына қарайтын Көксу ауыл бұқаралар жиыны болып, қазіргі уақытта Көксу деп айтылады. Бұл ауылдары халық тілінде Шахаман ел аты деген даңққа ие еді. Әлбетте Шахаман ел атында міне осындай ұлы тұлғалар жетілісіп шыққан. Халқымыздың сүйікті шайыры Әскербай Жениязовтың ауылы деседі. Айрымлар Қарақалпақ қыздарының хақиқи тымсалына айланып кеткен шайыр апамыз Гүлстан Дәулетованың ел аты деп оны мақтаныштады. Әлбетте, демек олай болса, Көксу ауыл бұқаралар жиынынан таярланған сюжетпенен біз дәстеп көрсетуімізді басылап аламыз. Мархамат, бір келіп көрейік. Шайыр Әскербайдың туған ауылы, қыс түссе қақаман, күзде дауылы. Гөлеп, жүелеп, қатар байлаған, әр үйде түйесі, жылғы, сауыны, шынжырлы шаруалар елі Шахаман. Қой қоралас қазақтария құсқанан, су алса пәшентау болды баспанан, дәслеп, гүрен ауыл, зайыр атандың, шегара терек, тоғыз төре, ақ қалам, ескі қара өзек, әзір Шахаман. Шайыр Гүлстан Дәулетованың қалеміне тиісілі бұл қос қатарларында Шахаман ауылына өзгеше тәріп берілген. Өзің көрген жерсің ата бабаны, жәннетке бергісіз жасыл жабаны. Шахаман республикамыздың арқа шығысы Шымбай, Қазақтария жолы бойында жайласқан тарихи ел ат. Ол әзір Бозатау районына қарасылы Көксу ауыл бұқаралар жиыны деп аталады. Ауылдың табиаты өзгеше, ауасы таза. Себебі қатара тігілген тораңғылардың өзі бұл ауылдың табиатына үлкен гүзалықты беріп тұрғандай. Ауыл адамлары менен сәубетлессең, бүгінгі күн үшін, қайта жаңаланған ауыл келбеті үшін өз рахметлерін аямайды. Себебі ауылымыз бүткілі өзгерді, жаңаша келбетке ие болды, дейді олар. Бұл Көксу ауыл бұқаралар жиынында 1963 жылы осы Шахаманда туылғанмын. Енді Көксу ауыл бұқаралар жиынының өзі Шахаман деп айтылады. Енді мен осы ауылдың баласымын. Себебі мен осы 1986 жылы университетті бітіріп келгеннен кейін мектептерде істегенмін. Мектепте сол оқу бөлімінің басшылығы болғанмын. Одан кейін Шымбай районында мектептерде директор болып істегенмін. Қазіргі уақытта да енді мен осы ауыл бұқаралар жиынының ақсақалы болып істеген дәуіріме бір 20 жылға келіп қалды.
Себеби мен ошо ауылдын перзенти болгондон кийин, ошо ауылдын баласы болгондон кийин мен жаным ачыйды болган. Себеби ошо ауылды инфраструктурасын жакшылоо маселесинде, халктын бир абаданчылыгын асыруу маселесинде мени өсүп жаткан жаш аудиторлордун бир жогору маалыматлуу болууна, мен энди менин өзүм катты кубанатын жерим, менин окуган мектебим мына 14-нчү салды мектепте бир класста былтыр тек бир окуучу кирмей калды. Улам накосланып калды. Калган 16 окуучунун баарлыгы кирди. 17 окуучу болатын болсо, жогорку окуу орнунан сол 16 окуучу кирип, бир окуучу наукасынан кирип кире алмай калды. Мен сондай кубанычлымын өзүмдүн окуган мектебимде. Энди буну кандай деп айтканда, себеби бул Шахаманын эли, бул шайырлар эли деп айтса да болот. Себеби бул үлкен бир ушул жерден жакы сабатлуу деп айтсамыз, энди бир шайырлар чыккан. Мисалга мен Түркмөнбай Жемратов, Шарападдин Аяпов, Гүлстан Дәулетова, Батырбай Сидабылаев, эң үлкен шайырыбыз Аскербай Ажниязов биздерге бир убакытта бул жерде химия, биология пәнинен сабак берген. Аскербайга биздерди окутуп берди да, ушул мектепте. Энди убакытында Аскербайганын жаш убагы, андан кийин Аскербайга сонун өксүкке барып исследи, басма орайда иследи. Энди азыр өзлөрүңүздөн кабарыңыз бар, мына Гүлстан апа Дәулетовадан Шарападдин Аяповларды, Түркмөнбайга Жемратовлардын, булардын баарлыгы да Шахамандын перзентлери. Шахаман деген атта энди бул Шахаманын эски тарыхый эл деп айтсам болот да, себеби бул мурунку көне Карызөк районунун урайы. Себеби азыркы Карызөк району мурун ушу Шахаманда болгон. Сонун үчүн бул мага кадырлуу эл деп айтам. Мен президентибиздин 2022 жылы 1 марттагы карары менен ар бир махалледе шаңырак ам аял кызлар белсендиси лавазымы енгизилди. Мен сол убакыттан баштап мен сол лавазымга аял кызлар белсендиси лавазымына ысынылып, мен сол убакыттан баштап ауыл пукаралар жыйынында иштеп атырмын. Менин Көксуу ауыл пукаралар жыйыны аймагында 3000 артык калк жасаса, сонун 1986 аял кызларды курайды. Мен 30 жаштан жогору болгон аял кызларым 693 курайды. Аймагыбыздагы аял кызлардын жумушсуздугун, улардын кәсипке багдарлауын, өнөргө үйрөтүүн кала берди. Ауыр шарайатка түшүп калган аял кызларыбызга жакынынан жардам беребиз. Мен ондон кала берди 145-нчи салык карары менен аяллар дептери енгизилди. Мен бул аяллар дептери 6 тайфага бөлүнүп, бул тайфаларда аял кызлардын жумушсуздугун таминдөө, тадбиркарлыкты рооҗландыруу, ондан кала берди багышчысы болмаган ауыр шарайаттагы аял кызларыбыз, ондан 1-2 группа награнлыгы болгон, майыптылыгы болгон аял кызларыбыз, награн перзенти тарбиялап аткан аял кызларыбызды, ондан кала берди үй жайга мутаж, жарада жасаушу аял кызлар болуп, мына тайфаларга бөлүндү бул. Аяллар дептери сол азыр ушу 2024 жылы январь айынын башынан баштап биздер азыр сороонума катлоо жумушу алып барып атырмыз. Эми болдук, кеше күндө жумакладык. Аял кызлардын аяллар дептерине алууна тизимин калыпташтырып, эми өткөн жылгы аяллар дептеринде де биз аяллар дептерине кирген жумушсуз аял кызларыма 11 аял кызымды, эң ауыр шарайаттагы 11 аял кызыма субсидия тикарынан тигүү машиналары алып берилди. Эми азыркы убакта жүдө жакшы булар жумушларын иске асырып, үй шарайатында тигүү машин менен шугулланып атыр. Үйүнүн бала чагасына дарамат киргизүү максатында эмне өздөрүнүн кичкене үйдө көрпөчө тигүүдөн баштап, ондон кийин кәсипке окутулган кызларыбыз бар булардын арасында. Эмне бул кызларыбыз кәсипке окуп, өнөр үйрөнүп, тигүүдү үйрөнүп, азыркы убакта булар аз-азлап энди коңсу кобасынан баштап энди кийим тигүүгө өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп атыр. Бүгүнкү күндө аул менен калаанын айырмашылыгына келетиген болсок, эмне биз аулыбызда да биздерде сондай жакшы жетишкендиктерибиз болуп атыр. Эмне президентибиздин шарап аты менен көшөлөрүбүз исленип берилип атырыпты. Ондон кала берди ошо жаңагыдай аял кызларыбызга деген көплөгөн жеңилдиктер берилип атырыпты. Аулыбыздын гүллөнүү үчүн эмне тазартылган ичимдик суулар исленип агып, азыркы убакта калкыбыз пайдаланып отур. Ондон кала берди ауыл пукаралар жыйынында ошо кала менен теңдей медициналык жактан халкыбызга көплөгөн жардамдар иретинде мына медициналык шипакерлер пункты иштеп туруп, анын ичинде көплөгөн
керекли болган аспап үскөнөлөр сол калаанын шпакерлер пунктларынан калыспай мне көплеген узи аппаратлар силеп турупту. Мне булан бир халкыбызга деген бир кубанычлы жетишкелик деп ойлойм. Ауыл табиаты жада гүзал, сени эриксиз өзүнө тартады. Бул сулуулукка карап, аны сөз менен жеткере алмайсың. Оган тегде карайсаң, акыйкы гүзалдыкты көрөсүң. Азанда сыйырлар, кой эшкилер өрүскө кетсе, адамдар ауыл аймагында түрлү жумуштары менен бант болады. Сонун ушунда ауылда өскөннүн өз алдына саны бар дейсиң. Себеби ауыл анын кушагы кең һәм сахый. Ал адамларынын жүзлеринен болса, мехир төгіліп тұр. Олар минеті ауыр, машқаласы көп болса да, бәрбір өз ауылын жәннет мәкан сияқлы қадірлеп сүйеді. Мен сол ауылда 1957 жылдан бері жасаймын. Өткен дәуірді мақтасақ та, әзіргідей бізде мүмкіндіктер жоқ еді мәселен. Газбен тәмінлеу бойынша мені, президентimizin inisiyativası menen avullarda juda itibarga alıp hazır barlıq yerde özgörüşler bolup atqanda bizim avulda da özgörüşler bolup atıptı. Ötken dövrlerde yollarımızdan köylükdü adam jürüdün özü müşkül edi. Oylıp zeysular jinalıp tab bir nege zeykeçlerge oqsap ketetin edi. Hazır juda jaqsı boqup qaldı, köşelerge şebisler tökildi. Endigi jılğa da planlaştırıp koydu президентimizin hem Jokari kengeslerimizin baslaması boyunca son vaqtta şebis tögülmeydi, asfaltlanmaydı, jollar kalmağı gereken. Jide biz kuman işlemiz bolup atan özgörüşlerden. Hem bu özgörüşler jide tez arada bolup atırdı. Prezidentimiz basla kalı beri jide köp özgörüşler bolup atırdı. Jide köp özgörüşler bolat degen ümitteyimiz. Biz bugan президентimizge özümüzün minnettarçılığımızı bildiremiz. Bozatov rayonunun Köksu Ovul Puralar Jiyinin halkı 3970, endi 606 kocalık var bir yerde. Endi bunların halkımızın barlığı sürerden oturkışlı halkı, endi hürmetli prezidentimizin so aymakka bolup atırgan mahallelerden infrastrukturasının jaksılığı boyunca köp jumıslar isteni atırıp da aymağımızda mine eki duruşlandıratığın ішімдік су бойынша екі экос деп айтамыз, сондай агрегатлар қайтадан реконструкция істелінді. Енді су бармай тұрған жерлерге 25 қожалықтың қайтадан трассалары қазылды. Енді оларам бұрын су бармай тұрған жерлердің барлығы суландырылды. Енді құрметті президентіміздің болған халқымыздың мінеттаршылығы, құрметті жоғарғы кеңес басшылығы Аманбай Тілеубаевқа болған рахметлері жүдес шексіз. Халқымыз бүгінгі күннің талабына разы. Себебі бұрын біздің аймағымызда ішкі жолдардың барлығы бір төмен ауқалда еді. Да? Енді қазіргі күнде бұларға ішпес төгілді. Яғни менің өзімде 17 көше болатын болса, сол 17 көшенің барлығы ішпеспенен ісленді. Халқымыздың кепияті жүді көтерінкі, түнгі жақтықшылар құрылды. Сонымен бірлікте мектепке баратығын тротуарлар, бақшаларға баратығын тротуарлар қайта ісленді. Енді алдымызға да сондай көп ережелер қойғанбыз. 2024 жылда да ішпес бармай отырған, мысалға районның шеткі жақларына енді 18 километр жерлерде бізде ауылларымыз бар, сол ауылларға да ішпес төгу мәселелерін барлығын алдымызға ережелестіріп қойыппыз. Һәм осыны ертең сол март айынан бастап істейміз. Енді құрметті президентімізге біздің халқымыздың атынан мен өзімнің разышылығымды, рахметлерімді жеткеруді, құрметті жоғары кеңес басшылығына рахметлер айтуымыз керек. Міне кейінгі уақытта біздерге енді Бозатау районына Ферғана уәлиятының қамилығы біріктірілген. Ферғана уәлиятынан біздердің аймағымыздағы ең бір төмен қожалықтар деп айтамыз, енді бағушысынан айырылған. Енді осы қожалықтардың жайлары шипырланбай қалған бір уақытларда да. Осы жайлардың басын шипырлау мәселесінде қазір 18 қожалықты есеп қалған едік. Сол 18 қожалықтың үшеуіне қайтадан жай салып беру мәселесін алдымызға қойып, осы соның жұмыстары алып барылып жатыр қазір. Яғни 10 қожалықтың жайы шипырланған есебі да енді. Енді қалған қожалықтардан осы бірге жақын арада істеп береміз. Құрметті президентімізге рахмет айтуымыз керек бүгін халқымыздың атынан да. Себебі бұрын бұндай нәрселер болмаған.
Hakikatında da her bir adam özü tuğulup ösken yerinen, yelinen tälim tärbiye aladı. Ömirdin oylu, balent, kırlı soqpaqlarına, uzak kelişegine kındık kanı tamğan yerinen jollama aladı. Her bir insanın kelişek jolunun aydınlasuına tuğulgan yer toprağı, onun her bir giyatası menin susını bağdar beredi. Bozatau rayonundağı Köksu Ağıl Puharalar jeni aymağında jasaytuğun adamlar da özlerinin tuğulup ösken ауылынан оның бүгінгі рауыжланып атырған келбетінен зауқланып жасап атыр. Ақиқатында да ауыл дегенде һәр біріміздің көз алдымызға бірінің қайғысын бірі бөлісіп отырған ауызбіршілікті адамлар келеді. Әлбетте, бұларды бақытлы жасап отырған адамлардың тұрмысынан һәм олар мәкан басқан құтлы жерінен көруімізге болады. Базда қайыл қаласаң даналығына, базда күлкін келер садалығына. Сөйтсе де оларда терең мәні бар, ғарысыз ауылдың қандай сәні бар. Жасылар қызмет етіп, төрінде күтер. Сөйтіп азаматлық сынаудан өтер. Егер сен аспанды тұрсаң да тіреп, аттан түсіп сәлем бермеген керек. Бұндай даналық қатарлар, әлбетте шайырларымыз тарапынан, жасыл көңілдеріміз, үйлеріміздің, ауылларымыздың, қалаларымыздың сәніне айналған қарияларымыз, кекселеріміз хақында жүді толықтасып айтылған, тауып айтылған қатарлар десек, асыр айтқан болмаймыз. Дұрыс айтасыз, Базарбай, нұранилеріміз, кекселеріміз, жасы үлкен ата-апаларымыз, сол жасылық уақытында ұлыма қандай кәсіпті иелеп, сол мейлі шпакер болсын, педагог болса да, олардың һәр бір сол жолы біз үшін өрнек болуы сақланады. Дұрысында да, базда қайыл қалсаң даналығына, базда күлкін келер садалығына. Міне осындай қарияларымыз һәр қашанда бар, олар жасыларға һәр қашанда өрнек. Біздің Ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуі арқалы осындай жасыл көлдеріміз хақында таярланған кекселікте бар, хмет рубрикасы бар, ол тұрақлы түрде беріп барылмақта. Қазір де міне осындай еліміздің сәніне айналған жасыл көлдеріміз хақында таярланған жақсы бір рубрикамыз арқалы назарыңызға ұсынбақшымыз. Мархамат, бірге көрейік. Адамларға пайда келтіруін керек. Емлеп, саған жақсын сөзін айтады, рахметін айтады. Енді мұнда ешқандай өзің уақытпен сынаспау керек. Шортанбай дейді, орнығылықсын 50 жылдығы еді. Сөйірді сілеген уақытында түнгізаға 4-3-5 вызып келеді, кете беретін ек. Ешқандай машин жоқ уақытта пияда, қыстың күлдері аяқ қосы өтік кей боламыз батпақта. Балашағын бағып отқаннан кейін соған еш уақытта налымау керек. Бұл жерде адамдарға өтірік сөйлесең,
Yamasa bir diagnozuna kate geçse sonda sen hiç vakti onu oranına koyulmaysan. Sebebi her bir katenin özü uğraşın lükün bir sabah buladı. Sonun için ben medisyen akırgenden almayman, medik bulanmak kuvanışlıman. Saypek ağanın ömürlük жолдасы Ақшагүл Құрбанова Кегелі районындағы 14-ші салы мектепте ботаника пәнінен мұғалім болған. Бүгін ол да ізде қалып кеткен мәуретлерін жүді сағынады. Құрметлі демалысқа шықса да еліге шекем үйде ақлықларына мұғалімдей болып сабақ үйретеді. Олар менен пікірлеседі. Шаңыраққа 66-ші жыл келешек боп түстім. Екінші курсқа өтіп едім. Студент болдым. 5 yıl okudum. Son arasında büfelde bop kaldık. Onu anamız baktı. 69 yılı okudu bitirdim. Muğalim bop öttüm. 3-4 ay istegen uağımda bunlar miyağı getip kaldı. Ben bayağı büfe menen tırmasıp kempirgarı var. Şimdi isteyiverdim. Önüp östük. 4 bala. Üç kızımız var, bär okudu, bitirdi. Hazır üylü, jaylı bolıp, bala şağalı bolıp ketti. Şunday bolıp oturmuş. Şükür aytıyor, balalarım, kızlarım, aklıklarım var. Okuslar üyge keledi. Sebebi Şortanbay el atı, bırınğı özümün 16 yıl oturgan yerim sol yerden. Sonsun Akmangıt pasolkası degen bar, Nöks rayonunda. Sonundan Bakan Şeklı aulunan Науқаслар келеді. Аптесіне 6-7 науқас көремін. Ешқандай жалыбы не жоқ. Бәрлі уақытта мен өзім тек білімімді ауруды емдеуге қаратып, оларға өздеріне жол жоба беріп, әр қилы. Енді аурудың түрі көп. Көбінше балалар келеді. Қазір кейін уақытлар аллергия деген кеселдік көбейіп кетті. Енді аллергияның түрі көп. Соның үшін балаларда әсіресе жас балаларды аналарға емізу оларды ауқаттану системасын түсіндіремін. Сол бойынша еледі ауру көруді дауым етеміз. Енді оны 82-ге шықтым жасым. Келген науқасларды қайтаруға хақым жоқ менің. Өзім келген ауруларды қайтармауға әрекет қыламын. Сайпек ата менен Ақшагүл апа хақиқатында да ел қызметіне тақ тұрып минет еткен ардақлы нұранилерден. Бірі халық саламатлығы жолында минет еткен болса, бірі халықтың перзентлеріне мұғалім болып білім берді. Бұл біздердің кәсібіміз, бақытымыз. Егер халық сені іздеп тапса, һәм олардың саған деген сенімі жоғары болса, онда біздер үшін бұл кәсіптер қанша машақатлы болса да, оны қадірлейміз һәм еліге шекем өз кәсібімізді сағынамыз дейді. Сайпек ата менен Ақшагүл апа. Ақиқатында да арамызда ұсындай өз кәсібінің маманы болған пидай адамлар жүді көп. Олар менен сөйбетлессең, бұл өмірдің гөзалығын аңлайсаң. Себебі олардың пидайы минеті, үлгілі өмір жолы, бай тұрмыслық тәжірибесі барлық уақытта жаслар үшін бейбаға ібрат мектебі болса, ал олардың ақыл насиетлары ағартушылық нұрын тарата береді. Өзбекстан қаһарманы, Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық жазушысы, халқымыздың әділ перзенті Төлепберген Қайыпбергеновтің «Бақытсызлар» романында отанды сүю хақында төмендегіше тәртіп беріледі. Отанды екі түрлі сүю бар. Біріншісі өзіңнің атыңды шығару мақсатында, отанның атын көзгір сипатында пайдалану мақсатында сүю. Ал екіншісі болса, керек болса өз жаныңды қиып болса да, отанның атын шығару мақсатында сүю. Әлбетте бұл екі сүюдің, отанды екі түрлі ардақлаудың қаншалықты парқы бар. Біздің елімізде сондай жастар бар, керек болса өз жанын пида етіп болса да, өз отанының, өз ел атының атын шығару мақсатында күйіпседі, олар ешқашан тынбайды, әрқашан әрекетте болады. Дұрыс айтасыз, Базарбай, инсан өмірде өзі қандай бір жетістікке, табысқа ерісу үшін ең дәстлеп сол өзінің отанын сүю керек, өзінің отанын сүйсе ғана ол инсан жетістіктерге ерісуі мүмкін. Міне осындай пидайы жастарымыздың бірі, өз ел атының, отанының
қадірлейтін, ардақлайтын жастарымыз хақында, һәм олар туылып өскен ел хақында таярланатын біздің жұртымыз жамалы рубрикасы бар. Һәм бүгін міне осы рубрика арқылы спортшы, спорттың шахмат түрімен шұғылданатын жастарымыз хақында сөз етеміз. Олай болса, мархамат. Бірге көрейік. Ватан алтын бесік, оған бөленіп, онда тербелмеген инсан перзенті бұл дүниеде жоқ. Ұлылардың ұлысы да, даналардың данасы да өз ана отанын қадірлеген, олар да сенатығын піріміз ватан деп білген. Соның ішінде ватан деген мұхаддес сөздерге ата, ана деген сөздердің қосылып, дүниенің тілдерінде қайта-қайта тақырлануы әлбетте тегін емес. Тақиетасылы Юлдуз Артықбаева да осы ана отанымды, оның тақырланбас жамалын спорттағы жетіскерліклері менен дүнияға танытаман деп алдына мақсат етіп қойған жастардың бірі. Ол спорттың шахмат түріне қызығады. Жетіскерліклері жүді көп. Жақында спорттың шахмат түрі бойынша Қарақалпақстан Республикасы чемпионаты шөлкеместірілген еді. Республикамыздың барлық аймақларынан ең күшлі шахматшылар қатынасқан бұл чемпионат 3 күн дауам етті. Хаял қызлар арасында барлық қарсыласларын жеңіп шығуға миясар болған тақиетасылы Юлдуз Артықбаева жарыс жеңімпазына айланды. Жастар істері агенттігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы менен Қарақалпақстан Республикасы шахмат федерациясы біргелікте шөлкеместірілген Қарақалпақстан Республикасы чемпионаты болып өтті. Бұл чемпионатқа қала һәм районларымыздан 100-ден астам 7 һәм 70 жасқа шекен болған қызығушыларымыз балалар арасында бірінші орынды Артықбаева Юлдуз қызымыз Тақаташ районынан бірінші орынды алды. Демек келешекте бұл жарысты шөлкеместіруде һәм сол жастарымыздың жоғар орындарды алуға ерсуді біз давам етеміз. Мен спортмен бұтырға, дадам арқалы қызып кемін. Мен 7 яшымда, дадам менге шахмат ойынна алып келіп берген. Аял қызлар ортасында Қарақалпақстан чемпионатыда фахырлы бірінші орынды алдым. Бұндан ташқары мен Өзбекстан чемпионаты ба бірқанча фахырлы турнирларға қатнашып келемін. Қазірде Өзбекстан чемпионатыға йолдаманы қолға кірттім. Ба біз оңға тәйірленеміз. Шахмат бұл көпчілік ойлашы мүмкін бір жайда отырып ойналадыған ойын. Лекін бұл нотоғыры бір жайда отырып ойнаш қиын. Уақыттың қадірін білетұғын, бос уақыты бекарға өткермейтұғын Юлдуз бізлерді өзі тәрбие алып отырған шаңырағына баслап барды. Менің осы дәрежеге жетісуіме үйде атам, кемпірапам һәм ата-анам үлкен жәрдем берді. Мен үшін жақсы шариатлар жаратты. Мен оларға рахмет дегім келеді деген Юлдуздың сөзіне біз де қосылдық. Ең бірінші өзіңнің айлаң жақсы болу керек. Яна чыққан тұрмыш ортағың білен яқшы болып, біргәлікті пәрзәтлерге яқшы үніс беріп, шу балалардың тәрбиесіне яқшы қарау керек. Шу төрт ұлдан яқшылап, орыс мәктепке барды, оқытты. Іштен келемен балаларым оқудан кезе, дәру ауқатын таярлап, чайыны беріп, онасын барын, бір сағат ойнап келін. Ойнап келеді кегеннен кейін, дәрі кітабыңызды алын, оқын, мәктепке не керек болса апирамыз. Әгер яш қызыңыз болсын, балаңыз болсын, қатты қолырақ болын. Президентімізге мың рахмет, мына қазіргі яшыларымызға әмі имканияттарды беріп қойыпты. Оқиман десе мына спорт школға барады, оқиман десе институтқа кіреді. Біздердің заманымызда бұлар жоқ еді. Президентімізге мың рахмет, көшелеріміз асфальт. Кранларымызда су бар, әмі яқтан яқшы ярдам етіп, әсір-әсіріне қыз балаларға шындай етібарлы болып, ау біздердің әміне қызларымыз шахматтан, шахмат мәктебіне қатынап, шыннан міне нөксті біріншілікті алып, дам абырайлы қызлардың бірі болып оқып атырлар. Енді көбінен көп, енді ішкі мәселелерде
minin minin sırlasada, bırak kovnisi, akisi minin kovnisi bular. Jahın dost dep aytalamanda, azirese mina şahmat yiz kızım, mınanday zatı, mınanday kılsam kanday boladı dep, öz ara pikir almasadı. Kerek jerinde bizlerde so aytkan her bir ısınısların jüzüge çıkarıp, sonu jardem beremiz, soğan aytıyor. Келешекте бир жақсы кәсіп иесі болып, Қарақалпақстанға танылғандай перзент болып жетсін. Жәмиеттің бір буыны болып, онда ең гүзал инсаниялық фазилетлер тәлім-тәрбиенің дәстүрлі негізлері қалыптасады. Солықтан шаңырақ һәр бір инсан үшін алтын бесік болып, онда камал тапқан перзентлер келешекке жақсы үмітлер менен қатем атады. Бұл шаңырақта да келешегіміздің иелері болған саламат перзентлер өніп өсіп жатыр. Осындай перзентлеріміздің пәк сезімдерінен құралған ойлары тек қана жақсылықтардан, қуанышлардан дерек беріп тұрғандай. Айзилер бүгүнкү санын эслетип өтөмүз. Бүгүн февраль айынын 7-чи санасы ал хаптенин болсо сатыл сарчен бүгүнү. Базарбай, билесиз, быйыл Ажнияз бабамыздын сол 200 жылдыгы кең түрдө халкаралык көлөмдө белгиленетиген болду. Дурусунда да быйыл Ажнияз бабамыздын Карагалпак халкынын улуу классик шайыры, түркий халкы адабиятынын көрнөктүү вакили Ажнияз Косубайулунун 200 жылдыгы халкаралык көлөмдө ЮНЕСКО көлөмүндө халкаралык юбилейлер катарына кирип кезилген һәм дә президентыбызның басламасы менен бул да республикабыз көлемендә бул сәне жүдә көтәренкелек менен белгилеп үтүлүе нәзәрдә тутылган һәм дә халыкаралык иләҗләр, республикалык иләҗләр, багъдарламалар режелестрилүе бәршесе исәпкә алынган. Әлбәттә, демек без ерте таңнан студиябызга миман мирәт иткәнбез, ягъни сол Ажнияз Косубай улының сол дөрөтүшлигенә багышланады бүгенге миман менен сөйбетибез. Мархамат, миманы таныстырсаңыз. Қабыл Мәмбетов, филология бойынша философия PhD докторы, бүгін Қабыл ағамыз менен Ажнияз Косубай улы дөрөтүшлиге өмір жолы хакында сөйбетлесебез. Ассаламу алейкум, Қабыл аға. Хош келіпсіз студиябызга. Ассаламу алейкум. Ерте таңнан көңілге тәтлеңіз қалай? Хавлага, азыр биз Гаухар сөздер атлы рубрикабыз бар. Соны сиз менен биргеликте көрүүнү биз максат эттик. Сиз менен одан кийин сөйбөтүбүздү баштайбыз. Макул. Мархамат. Гаухар сөздер рубрикасы аркылуу биз халкыбыздын мына ушундай дүрдана сөздөрү, асыресе Ажнияз Косубай улунун дүрөтүшлүгүндөгү көпчүлүгүбүзгө таанык эмес болгон, кийде ядыбызга да түшө бермей турган мына ушундай жүдө кумлу бийбаха сөздөрүбүздүн биз маанасын, маанисин билип барууну максат эткенбиз. Hazır tayarlanan mine sol gavkar sözler rubrikası arkalı osunday marjan sözlerinin tarifini birgelikte göreyik. Marhamat. Demesin, söz kospa, kollau, aytpasın. Janımdı bireyin demesin sağan, berse aytpay berer bir dostun bolsun. İbrahim Юсупов. Демеу. Сүйеніш, тірек. Сылыңғыр арық кісі қолындағы таяқты демеу етіп, жалаңғат шапанын жер сүйретіп кеатыр. Карамадин Султанов. Екінші мәнісі көмек, жәрдем. Мына қанар қалтаны арбаға салу үшін бір мүйешінен ұслап демеп жіберсең қалай болар екен, деді тасша. Қарақалпақ қалқ ертегінен. Деван. Дәптер, топлам, ғазеллер топлама. Дігілдік. Қамсылықты жасаушы құс түрі. Кеште келер дігілдік, құдайдың ұрғаны, түйме тағар дігілдік.
Qarqalpaq xalq jiri. Digirik. Sütünün astına koyulgan dastıqşa ağaş. Yendi Ernazar köp bilerin atına barıp digirigin kespekşi boladı. Şejireden. Qablağa dastlep sol ajnias dürütüşlüğinin dürütüşlüğü hakkında uluma ajniastanı ölümünün bugünkü jağdayı hakkında söhbetimizdi baslasaq. Şimdi Ajnias Qosubay ulunun dürütüşlüğü so burunğu awqam dep aytılanadı hazır qulaqlarımızda. So burunğu awqam dövründegi ädebiyattanuşu ilimpazlarımız tarapından özlerinin izetlew obyektlerine aylandı. Ham bizim bugünkü kunga jigimam so qublus özünü devam ettirip kelüwi meni közge sasınadı. Sebebi Ajniasın dürütüşlüğü bul bütkül 19-şı asırdagı Qaraqalpaq poeziyasının kalplesuwinde Qaraqalpaq klassikalık ädebiyatın eng dastlepki basqıçlarının kalplesuwindegi eng tekrarğı buğunlardan. Soning üçin ham Ajniasın dürütüşlüğü bizim bugünkü günümüzge şigem hatta kelişik vaqlarında özün tarbiyalı ahimetini jöytpeyti kunluğa anıq. Sebebi Ajniasın bir gana frazası var. Bol dünyanın körkü adam balası, ol adamnın kökkü jeterin alası degen iki qatarlıq frazasının özü bütkül Ajniasın dürütüşlüğünün kredosu boladı. Yani hakiki ömür kubluslarını suretlew mazmunu bol besapınadı da. Sonun sebebi, so, bul dünyanın körkü adam balası degende uluma bul dünyada insansız tarih ham, insansız ömür ham, insansız ekonomikalık, insansız sosyallık uluma, insansız hiç demenin bolmaydı kumluğa aydılandı. Şimdi ol adamın kökü jeterin alası degen gaptın özünen, ol insanın so, etkada hakkında, onun senimi hakkında, onun şimdi Ajniasın dövrü 19-şı asır bizim yerimizde uluma bütkül orayılık Aziya halklarının arasında İslam talimatının, İslam teologiyasının ravajlanan dövrü oldu. Hem so Ajniasan, Berdağam, so Jenjira, Kunhoja, bunların bəri so İslam talimatının tikarında ömür kubluslarının suretliğe bağırlandı. Özünün dürütüşlüğün. Sebebi, özünün jasap turgan sosyallık, jamiyetlik, ekonomikalık turmusundan gelip çıkan halda, ekonomikalık terimi aytkanda, ömürdün bazı samanat storikası deyip aytılınadı. Usulardan hemmesi, olarda İslam talimatı arkalık, klasikalık dövrde, yani 18-19 asırda, ravajlanıp geldi. Hem özü jasağın ortalıktağı bar olan her kılı ekonomikalık, sosyallık, siyasi mağlumatlardı, kubuluslardı hemmesinin özlerinin şarmalarında ayrıca körkümlülük beni suretledi. En sonunda zertevlerde alıp karaydım olsak, filologiya ilimlerinin doktoru, profesör Kırbınbayğa Jarımbetov'tun Ajnias dürütüşlüğü boyunca uluma bizim elimizdeki so teologiyalık ilimnin ravajlanuwu, didaktikanın ravajlanuwu meseleleri boyunca zertlew jumıslarında mesela Aşık Ayaz deb atılan monografiyalık kitap var. Bunun içinde so 19-şı asırdagı Ajniasın ömür kubluslary, onun biz bugünkü günün köz qarası men zertlenuw prosesleri ayrıqça sapalı derejede amelge asırılgan. Men so ilimpazdyň su monografiyalık milletin ayrıca atı ötpekşimin sebebi garipsizlikten keyingi dövrde bul Aşık Ayaz kitabı kölemindegi derlik milletler boyunca jarıkka çıkpadı. Tek kana usunday Ajnias şairdin yübileylerinde yamasa bir belgili bir keşelerinde ayrım-ayrım mahallar kişi kölemindegi zertlewler jaňa dövrdün közkarasy menen boluna karamastan soňky dövrdegi so profesor Jarımbetovdun milleti bizim halkımız için, bizim jaşlarımız için, hatta so Qaraqalpaq ädebiyatynyň ilimi için klassikalık ädebiyatty zertlew bagdarındagy jemsi minnetlerden biri. Şunda makul. Qabıl aga, sal sözüňizge düzetip kirgizip ketmekçimin. Bul Qurbanbay Jarımbetovdun milletiniň aty Aşık Ziwar eden. Aşık Ziwar kesilse. Ajnias hakkında döretilgen. Ajnias talimatynyň uluma teologiyalyk közkarastan zertlegen. Juda jaksy körkemlik jaktan da, ilmi jaktan da pikir tüyünü, pikir jumağı jaksı berilgen kitaplarının biri. Olma aytkanda Ajnias dürütüşlüğü halkımızın kündelikli turmusuna oda yenisip ketti. Ajnias atındağı mektepler var, köşeler var, Ajnias atındağı joharı oku orları var. Olma Ajnias tanu ilimi joharı oku orlarına oktuladı. Ajnias boyunca teatrlarımızda spektakliler koyuladı, operalar koyuldu. Olma aytkanda Ajnias dürütüşlüğü, Ajnias tulğası halkımızga, halkımızın jürek-jürekine jaylastı desek asra aytkan болмаймыз. Бүгүнкү күндө энди ошо 200 жылдык юбилей мүнөсөбөтү менен энди бул парман энди чыгып атып да албетте. Кандай режелери бар?
Ажиняз топламларының жариялануы бойынша ма, ямыса Ажиназды ғалаба хабар құралары, медиа арқалы халқымызға еле де үгіт насихатлау бойынша істеніп отырған жұмыстар, як режилестірілген жұмыстар хақында айтып өтсеңіз. Енді бұл Бірлескен Мемлекеттер Шүркемінің құрамындағы ЮНЕСКО басқармасы Шүркемі арқалы Ажиназдың 200 жылдық юбилейін бүкіл дүние көлемінде өткеру мәселесі бойынша күн тәртібіне реже кіртілді. Hem su bu yıl aldığımızdaki vakıları, mineki gelecekte Ajinaz'ın 200 yıllık yübileyini ötkörü dünya kulemde atkarladı. Bu birinciden. Yekinciden, ben kişi yakında Respublikalık, Özbekistan Respublikası Prezidenti Janındağı Manaviyat hem ruhiyelik, ağartuşluk orayı var özümüzde. Karalpakistan bölümünde söyledim, ben haberdar oldum. Bu Karalpakistan bölümünde so, özümüzün Jukarı Kenes hükümetimizin başlaması menen rayonlarda, mekteplerde ulumu en keyingi jemiyetlik medeni orunlardı hem bizinde Ajiniyazdın yübileyin ötkörü ilerler kolga alınadı. Hem bu boyunca jana özünüz aytkanızday medeniyet tarafında, kinofikasiya tarafında, kitap basıp çıkaru tarafında rejelestirgen jumıslar uje kolga alınıp istenip atırdı. Sebebi Ajiniyazdın en толық һәм ең бір мақсатқа муафық һәр қилы ілми зерттеулерден өткен бір еліктерден өткеріліп шыққан топлам 1974 жылғы қосқылар топламы еді. Бердақта да сол болды. Әжінеде де сол 1974 жылы шыққан топламар болды. Енді осы топламардың елде жетілдірілуін егер жаңадан табылған материалдар болса ілми зерттеулер давамында соларды қосу һәм олар бойынша ілми зерттеу жұмыстарын әмелге асыру мәселелері со Қарақалпақ мемлекеттік университетінің Қарақалпақ әдебиет кафедрасында, Нүкіс мемлекеттік педагогикалық институтының Қарақалпақ әдебиет кафедрасында, сондай-ақ мәдениет институтында өзіміздің Қарақалпақстандағы мына Ташкент мәдениет һәм көркем өнер институтының Қарақалпақстан бөлімінің кафедраларында һәм ең біздің еліміздің ілімінің өзегі деп айтылады, орай деп айтылады, Өзбекстан Республикасы Ілмер Академиясы Қарақалпақстан бөлімінің Тіл һәм әдебиет тарих институтында осы мәселелердің қолға алынатындығы сөзсіз. Себебі бұл тек қана біздің республикамыз, тек қана біздің мемлекетіміз көлемінде емес, ал дүниежүзілік масштабта алып барылатын биылғы мәдени ілаж болғандықтан Ажиняз Қосыбайұлының 200 жылдық мұнасибетімен өткерілетін ілаждар тек қана мәдени массалық орындарда емес, ал сонымен бірге ілми зерттеу орайларында да өзінің мақсатты жұмыстары мен көзге тасылатындығы сөзсіз. Жұда мақұл. Қабылаға Ажиняз дөрөтүшлігі хақында, Ажиняздың өмірі хақында жазылған шығармалар да бар, романлар бар. Роман көлемінде ол хақында жазылған шығармалар, әсіресе Камал Мамбетовтың Бозатау романын, яки Караматин Султановтың Ажиняз романларын мысал етіп айтсақ болады. Олым айтқанда Ажиняз образының, Ажиняз тұлғасының осындай көркем шығармаларда көркем сәулелену хақында айтсаңыз. Енді Камал Мамбетовтың һәм Карамадин Султановтың бұл Ажиняз хақындағы шығармалары бұл 1000 енді дұрыс айтуымыз керек, ауқамдық дәуірдегі жарыққа шыққан шығармалар болды. Һәм дұрыс айтуымыз керек, һәр қандай көркем әдеби шығарма дүрілген уақытларында ол өзінің саяси жағынан белгілі дәрежеде өз жасап тұрған, ямаса дүреп отырған процестегі жемиетлік саяси идеологиялық көзқарасқа белгілі дәрежеде бағынады. Ол қалесін қалемесін ауқамның уақытларында цензуралар болды, журналистикаға, әдебиятқа һәм тағы басқа да ілми тарауларға. Міне осы көзқарастан Ажиняздың дөрекөшілігі белгілі дәрежеде өзінің саясатласқан элементлері менен бұл шығармаларда да көрінеді. Себебі әрқандай көркем шығарма өзі дөреген дәуірдің саясатын көркемдеп суреттеуге, ямаса соның белгілі бір мақсаттарын яки жасырын, яки ашықтан ашық көрсетуге бағдарланады. Бұл енді демократиялық әдебиет, ямаса ашықтыққа ие әдебиет деген принциптер бәрібір ұлымалықпен жүреді де, бірақ сол дөреген уақыттардағы сол автордың жемиетлік саяси көзқарасында да белгілі дәрежеде бағынышылау болып келеді. Соның үшін Ажиняздың дөрекөшілігі сол өзі жасаған 19-ші ғасырдың көзқарасынан, тарихи процестердің көзқарасынан суреттеріне қарамастан сол ауқамдық дәуірдегі Ажиняздың образы соңғы дәуірде дөреген Ажиняз хақындағы кинофильмге қарағанда өзгешелеу. Хәтте сол соңғы дәуірде дөреген Ажиняз хақындағы көркем фильм Зивар
атамасындагы чыгарма, мисалы 21-ші асырга муапык болду. Ушу даврыбыздын жемиси. Бирок сонда да сол өзүнүн дарегин 20-ші асырдагы адеби чыгармалардын тикарларына багдарлаганлыгы көрүнүп турат. Энди муну айтуубуздун себеби Ажиназдын өзү өмүрү тарыхта бирөө. Ажиназ бирөө, мисалы Кошбай уулу. Энди анын өмүрүн зерттеген адамдардын хаммеси сол 20-ші асырдын орталарынан басталды илимий жумуштарын. Энди сондан калыптышкан Ажиназдын образын биздин бүгүнкү күнүбүздө жаңылыктар менен толуктуруу огудан мүшкүлдесип, арадан 100 жылга шамалас убакыт өттү. Энди аны зерттеген адамдардын нам өз жумуштарын алып барганына бир 70 жыл, 50 жылдан астамыраак убакыт өтүп баратат. Соңунчалык биздин бүгүнкү күнүбүздө Ажиназ хакында жаңадан маалымат кошуу огудан мүшкүл. Хатта сондай моментлер бар. Ажиназ балалык вактында эң дастеп Элмурат акынынын медресесинде окуйду. Элмурат акын Ажиназдын дайысы. Энди Ажиназды жетим калган сыпатында көрсөтөдү. Себеби аухамлык союздук даврда Ажиназды жетим кылмасаң, аны сабаклыкка киргизүү кыйын. Аны бардамлы шаңырактын баласы болуп көрсөтө алмайды. Көрсөтө алмайсың. Себеби өзү Хива каласына барып, дастеп Кутмуратына, соңунан Шергазы хан медреселеринде окуган. Кутмурат Ах медресесине киргенлиги хакында маалымат бар. Хатта азыр Хивадагы медреседе де сол Ажиназдын сол жерде окуганлыгы хакында мемуарлык доска такта кыстырылып турупту. Оган өз алдына бөлмө ажыратылган, бирок сол эстүүм боюнча онча азыркы күндүн талаптарына жооп бермейтин кусайды. Бирок сону айтуубуз керек, мине ушундай Хива каласына барып, өзүнүн калтасынан чыгынды чыгарып, сол жакка барып окуу, энди бул биздин бүгүнкү күндүн көз карасынан караганда контрактка окуу менен тең да. Энди бул контрактка хаммеде окуй алмайтын жагдай дедик. Элимки 17-ші жылы президентибиздин, азыркы аракеттеги президентибиздин өзүнүн лавазымына келгенден кийин гана имканиятлар дым кеңирээк ашылып кетти. Контракт 4 ирет бөлүп төлөө, башка жеңилдиктер. Мамлекет тарапынан төлөп берүү. А мен ушу Ажиназдын даврында да ушу кубулуш болду. Эмне үчүн көплөгөн биздин Карагалпак жаштарыбыз 19-ші асырда Хива каласына келип окуй алмады. Тек гана санаулары бар. Демек алардын жагдайы өзүнүн даврындагы замандаштарына караганда адеур байрак болду. Сол даврдын тили менен айтканда. А энди байдын образын сен адебият сабактарына киргизүү союздук убакыттарында улуума мүмкүн эмес эди. Хатта сол медреседе окугандын өзү эле союздук убакыттарында цензура тарапынан мамлекеттик идеологияга каршы келди да. А энди баары бир бул даврда ислам таалиматы, шарий низамдар тикарында адамдар жашады. А энди соңунчалык бул даврдагы мектепте медресе болду, ислам таалиматы болду. А энди сол медреселердин хаммесин бүткөрдү, өзүнүн эң дастеп сол баштауыш мектеп даражасындагы медресе Элмурат акындыкы болду, андан кийин Кутмурат Нактыкы болду, андан кийин Шергазы хандыкы, биринчи Шергазы хандыкы болду, андан кийин Кутмурат Нактыкы болду. Энди ушул даражадагы сабаттыкка ээ болгон адам тек гана бул диний тарауда эмес, ал бул медреселер комплексли жогорку окуу орундары сыпатындагы азыркы мына жанагы Мир Араб медресеси сыяктуу эң жогорку таалимат болду. Мине ушуну бүткөргөндөн кийин ямаса сону окуп аткан убакыттарында Ажиназда тек гана ушу динди фик, мисалы акаид, тажвид, башка пандер менен бирге дүйнөлүк илимдерден үйрөндү булар. Хатта сол Ажиназдын аулуна келип мугалимчилик менен устаздык менен шугулданганлыгынын өзү Ажиназдын сол таалиматты үйрөнүп болгондон кийин өзүнүн халкына бир педагогикалык жактан үйрөтүү маселелерин максат экенин көрсөтүп турат. Сонун үчүн нөкс мамлекеттик педагогикалык институттун атамасын 1990 жылы ачылды. 90 жылдын акырында 91 жылдан баштап бул институтка Ажиназ Кошубайұлы атындагы реквизит берилди. Мине бунун өзү эле сол Ажиназдын өз даврында медреседе тек гана поэзияны, тек гана чыгыс дүрдөнөлөрүн гана үйрөнүп коймастан, ал сонун хаммесин халыкка жеткирүү, яны педагогиканы да максат экенин көрсөтүп турат. Кабыл ага, энди сол Ажиназ Кошубайұлунун косукларында бир даналыкты сеземиз, улуулукту сеземиз, терең бир философияга ээ, мааниге ээ. Энди сол, бирок сонду айтып өтүү керек, Ажиназ Кошубайұлу сол хаял кызларга башкача тарип берген. Солар акында сөз. Ажиназдын поэзиясында эң тикарлык орундардын бири бул мухабат темасы. Союз кубаклар сой деп айтылатын эди. Бирок анын тикелей хаял кызларга байланыштуу болгон. Себеби Ажиназдын сәудегим, көз алар, боз атаулы назалим чыкты жан, ямаса сендин өзгө сәуриярым жок менин бир пари һәм тагы башка кошуктары биздин бүгүнкү шигем өзүнүн сазга композиторлор тарабынан музыкалар жаратылып аткарылып жатырганлыгы анык. Энди
Su yerde onun dereğin karaytığını bulsak, savalga muhafak. İslam talimatında hayal kızlarına ayrıca dikkat karatladı. Onların analık fazileti, onların insanlık faziletleri ayrıca hürmet beni tilge alınadı. Bu şeriat nizamlarında da, bu Kur'an-ı Kerim'in özünde de, hatta hadisler, sahih hadislerde de usul nesilge dikkat karatılgan. Mesela hayal kızlarına sonunda cennet ananın ayağının aslından jaratılgan, ananın ayağının aslından topraktan jaratılgan denildi. Sonun üstünden bu ajnazlığın dörütüşlüğünde hayal kızlar temasının ayrıca oran alığı ol kurdan kuru emes. Sebep medreseni, ya mesela ağıllık birinci dastlepki medreselerde bitkirgen adamlardın hemmesinde fiqh, tajvid, jana aytkanday ötilgenden keyin, Kur'an-ı Kerim ötilgenden keyin olardın mazmundagı tikargı mesele bul hayal kızlar anılar meselesi. Sonun üstünden al cennetu tahta aqdami ummahatiku dedi. Yani anılar hayallardın anılardın ayağının aslından topraktan cennet yaratılgan deyip hürmet edildi. Hatta so ananın anana birinci anana anana hürmet gösterildi gerek. Ondan keyin dördüncü kana atana. Sonuçta Allah Teala'mız aytardı ki birinci mağan sıyının ata ananı hürmet et ustazın menin delinetti. Ata ananı hürmet et delinetti. Ondan keyin aytılmadı ustaz hem tağı baskalar. Bunun özü ajnazın dini talimatka iyi ekenliğini gösterip turadı. Sonun üstünden ajnazın görüntüsünde hayal kızlarga ayrıca dikkat karartılgan hem men jana juqarıda aytıp ötkenimde saudigim gözallar bir pari hem tağı basık koşuklarında olardın kelbeti, körküm obrazları olarga bulgan hürmet bizim milli köz karasımızdan ayrıca suretlenir. Sonun üstünden tek kana bul çıkarmalar diyemez hatta onun tarihi bozutav çıkarmalarında da hayal kızlarga orun verilirdi. Lirikalık közünün destanında. Hem başka da sosyalik meselelerde kurulgan, vatan temasından kurulgan şarmalarda da belirli bir yerinde hayal kızlar hakkındaki epizodlardı, mazmunlardı kırgızıp bitirdi. Sonun için onu aşıklıktın simvolu sıfatında tanıyımız ajnazdı. Sebebi hayal kızlardın hürmeti tek kana sol dağır deyemez, al soğan şekemgi dağır dedi. Hem hatta bizim bugün günümüzde de kün tertibindeki en tikargı vazife bolu gerek. Sebebi analarsız, hayal kızlarsız cemiyetin ravajlanma prosesi bulmaydı. Hatta bizim hazır kündeyi hükümetimiz tarafından alıp barılıp atkan siyasatın özünde de deputatlar korpusumuzun 30%'ke şamalar sayal kızlar. Jüda Mağıl, ajinyas hakkında saatler söylüyorsunuz, kündeyi söylüyorsunuz, ol hakkında kursatüvler tayarlamamız elbette mümkün olun teması ajinyas hakkında aytılacak fikirler oğı da köp elbette. Bugün bizim mimanımız bolgan filologimler boyunca filosofiya doktoru Kabul Mambetov bugün ajinyas hakkında, ajinyas dürütüşlülük hakkında bizge hem sizge keng türde mağlumat beri ötti. Kabul ağa sizge studiyamızda miman bolgalığınız için minnedarçılık bildiremiz. Elbette ajinyas temasını jene kaytamız, studiyamızda sövbetlesemiz. Azizler, көрсөтүүбүзгө ажыратылган убакта өз жумагына жетип бармакта. Бүгүнкү басланган жаңы күнүңүз ауметли хам кайрылы силерге толу болсун. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө Ажиняз Косбайулунун бир катар косугу менен жумактамашман. Таблада излегендин кереги, көлүндө бар, каскалдагы үйрөгү, куулары газынын бүтүн бүйрөгү, дүйнөнүн аңлары көлүмдө барды. Албетте, келеси көрсөтүүбүздө көрүшкөнчө аман болуң.